жазатын. Мен сонда оқып кеттім. Ана есала. Тапсам өлтірем дейді. Алды мен тауып алсын. Қыздар, неге сонша жұлап кеттіңдер? Сағатқа қарадыңдар ма өзі? Сағат үш. Кешірші болжан. Жарайды. Қалай көңіл көтердіңдер? Ой, біз охранниктен зорға қашып құтылдық қой. Одан қалай құтылатынымызды салты ойлап тапты. Ладно, проехали. Қыздар, одан да қандай армандарың бар? Сол туралы айтыңдар. Менің арманым Парижді көр. Неге? Енді көріп қана қоймай, жанымда сүйіктім болса, ол маған тұрмысқа шығуға ұсынысты Эйфель мұнарасында жасаса екен деймін. Сосын екеуміз бақытты өмір сүрсек деп армандаймын. Сондайды бола ма? Меніңше, ерте ме кеш пе өмірде неше түрлі проблемалар пайда болады. Ал мен оны ойлағым келмейді. Сен өзің нені армандайсың, Салта? Мен бе? Мен бай әрі атақты болғым келеді. Телевизордан күнде көрсетсе, көшеде жүргенде бәрі таныса, сосын не қаласам да соны сатып алатындай болсам. Ой, Салта, шынайы іске асатын ештең ойлап таппадың ба? Не десең, Оди? Мақсатыма жетпей қоймайым. Сол үшін де Алматыға келдің ғой? Ой, өзің не үшін келіп едің? Менің арманым қарапайым. Оқуды бітіріп, ауылға оралып, сол жақта тұрмыс құрып, балалы шағалы болып, нан пісіріп жүрсем болды. Маған одан асқан бақыт жоқ. Жарайды қыздар, ұйықтайықшы, ертең таңертең кешігіп қаламыз. Менің ұйқым кеп тұрған жоқ. Менің де. Ұсқынсыз түріне қарамастан өз сондай пысық екен ғой. Сәлеметсіздер ме? Тәтті нандар мен кремдердің әміршілері, яғни болашақ аспаздар. Совет Жанболатұлы, мен барлығын дайындап қойдым. Қосымша материалдар тізімін басып шығардым, чатты құрдым. Сіз білесіз ба тағы не істегенімді? Кондитерлік фабрикамен экскурсия жөнінде келісіп қойдым. Енді уақыт мелесек болды. Рахмет, Балжан. Қандай есті қыз едіңіз? Оның күнін кейінірек белгілейміз, ал қазір маңызды бір мәселені шешіп алуымыз керек. Бізге топтың старостасын сайлауымыз қажет. Меніңше, бұл жұмысқа Балжан Сқанбекова таптырмайтын кандидат. Қалай ойлайсыздар? Әлде басқа ұсыныстарыңыз бар ма? Иә, бар. Бізде старосты бола аламыз. Бізде демократия емес пе? Ондай болса, дауыс берейік. Балжан Сқанбекова старосты болсын дегендеріңіз қол көтеріңіздер, ғалеке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Балжанға 7 қолдаушы дауыс берді, ал Айым Бимағанбетоваға ше? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мынау қызық болды ғой. Айымның да қолдаушылары 7. Енді істейміз, менің де дауыс бергенім әділетті болар. Сол себепті мен өз дауысымды Балжанға берем. Рахмет, ағай. Жаңа старосталарыңызды құттықтап қойыңыздар. Жарайды. Толсын. Рахмет. Бүгінгі тақырыпты жазып алыңыздар. Көңіліне алма, шынымды айтсам түсінбеймін. Саған не үшін қажет бұл? Уақытыңды босқа өтір. Сен іштеңе де түсінбейсің. Бұл мен үшін жақсы жұмыс қауырына алысуға мүмкіндік етті. Ол жақта активистерді аса құрметтейді. Ал мына ұсқынсыз оқушы
Препеттің өзіне қайткен дезе қара туды жақынды. Қажеріне сеніп жүрек. Аз әзірлеп үйренеміз. Сонымен қатар қажетті білім аламыз. Сәлем, бейтаныс сұлу. Мен есім Алишер. Сенің есімің кім? Лия. Сен сияқты жер көкте жоқ қыздың есімі де ерекше болу керек екен білген. Сенің бет-әлпетіне қарасам, қолында бетекке еріксіз созам. Өзімнің фотограф екенімді айтып бердім. Онда худфакта не үшін оқып жүрсің? Себебі мен жай фотограф емеспін. Мен суретші фотографпын. Тим Уокер, Патрик де Маршелі сияқты. Мен шынайылықты мифке, ертегіге және өнерге айландыраламын. Мысалы, Ирвинг Пентті алатын болсақ, оның туындылары Нью-Йорктің заманауи көрмелерінде және Метрополитен музейлерінде қойылған. Олардың құнын білесің бе? Біреуі миллион доллардан асады. Көр де тұр, күндердің бір күнінде мен суреттерім алтыннан да бағалы болады. Біреуі бір сессия үшін 100 мың доллар алатын боламын. Шын ба? Біздің елде фотосуреттермен сондай ақша табуға болады ма? Неге біздің елде? Мен Қазақстан үшін тым кереметпін. Универ бітіре сала Европаға бірақ тартам. А вот сол жақта фэшн фотографтар ақшаны күректеп табады. Ал қазір ше? Сен тек жұлдыздарды ғана суретке түсіретін шығарсың, е? Е, тек жұлдыздармен ғана жұмыс жасаймын. Ірі брендтермен, компаниялармен, бірақ бұлардың бәрі маңызды емес. Мен өз көрмемді ұйымдастырғым келеді. Портреттерден тұратын. Бірақ ол үшін түріне телміріп қарап отыра беретін муза керек. Мына сенің бейнең сияқты. Қойшы айтасың ғой сен деп. Жоқ жоқ. Сен өзіңді мүлде бағаламайды екенсің. Мына біздегі модель сыман қыздардың біреуі сен тырнағын үшін ататымайды. Сен соны білесің бе? Оданша, кешке жолығып, сенің болашақ фотосессиян туралы ақылдасайық. Мен идеяларымды айтайын. Келісік пе? Білмеймін, қайдам. Мен модель емеспін ғой. Оның үстіне түрленуді де білмеймін. Жоқ жоқ. Ода тұрған ештеңе жоқ. Мен саған өзім үйретемін. Сонымен кешке келейін бе? Жарайды енді. Жезілерге таман келе бер. Мәссаған! Мен мына көйлекті кисем, Малик маған бір көргеннен ғашық болады. Ғашық болса үйленеді, сосын мен ақша мен атаққа тез арада қол жеткізетін болады. Жоспарым мықты ғой. Енді бұл көйлекті сатып алу үшін саған ақша табуға қалды. Иә. Қалай ойлайсыңдар, бұл көйлек қанша тұруы мүмкін? Ой, сұрамаймын да. Есесіне ақылды басым бар. Үйге барып, қазақстандық қыздардың ең қалалы жігітінің мойнына құрық салудың амалын ойластырам. Жарайды. Сәттілік саған салты. Ал мен техникумға барып, Совет Жанболатұлына семинарын жоспарын құруға көмектесуім керек. Иә, мен де универге барайын. Кеше жоғалтып алған студентке билетті жасатайын. Аха, ана құбыжық соңымыздан жүгіріп қалай қалағаны есіңде ме? Маймыл десе. Иә, есімде. Вау! Бүгін Малик жаңа фильмнің жабық көрсетуінде болады екен. Мен ол жерге қайткенде де баруым керек. Қалай бармақсың? Иә, жабық көрсетілім деп тұр ғой. Онда бір амал ойлап табу керек. Ай, қоймайды екенсің. Жарайды, кеттік. Давайте. Сәлем, сұлым. Мені таппай қалады деп ойладың ба? Артыңнан қудырып өтірік айтқаным дұрыс болмады. Мені қалай таптыңыз? Сонымен шотты төлейсің бе? Жоқ әлде полицияға апарайын ба? Менде ақша жоқ. Бұл проблеманы шешуге болады. Мен сенің орныңа клубқа апарып, ақшаны төлеймін. Ал есесіне сен менімен кездесіп тұрасың. Жоқ, мүмкін емес. Неге? Менің жігітім бар. Бүгін бар, ал ертең жоқ. Жоқ. Ақшаны өзім тауып, клубқа апарып беремін. Блин, вообще не то. О,
О, сәлем. Қайдан жүрсің? Сәлем. Үйдегілердің сәлем демекен. Кір. Біз алдындағын әлі тауысқан жоқпыз. Жарет, алып жүр. Салатын жер табай. А, айтпақша, мен универге оқуға түстім. Технологическиге. Айти технологиялар мамандығына. Армияға бармау үшін хакер болам деп шештің бе? А чё сразу хакер? Мүмкін мен телефонға арналған приложение ойлап тауып, миллионер болып кетейін жоқ. Армияның бұған тұққасы жоқ. Иә-иә. Салтан. Мен өзің бұрыннан ұнататын білесің ғой. Менің қызым болша. Мен сен үшін бәріне де дайын. Не қаласаң да істеймін. Бәріне дайынмын дейсің бе? Окей, жүр, дәрелде. Енді аңдейтін боласың ба? Иә. Сен қайда тұратын ұлтта біліп алма. Кетші. Неге күйгілік дене бересің? Мен саңыз шыны қыласымды білдіріп тұрмын. Егер сен менің сүйікті қызым болса? Көмектесіңіздер! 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 Ей, сен естіп жатырсың, тарт болды. Екінші чайға досында кем о? Сен естімедіңге саған жоғал деді ғой. Мен саған тағы да келем, қаншайым. Придурок. Барик, қалайсың, ешерің сынған жоқ па? Бәр, дұрыс. Бұған сендерден не керек болжыр? Білмейм бір, ес алам ғой. Барик, сен мені осында күте тұрш, мен бар Леяны шығарып сауып кейін жақсы ма? Ендеше саған сендім, өзің қадағылайсың ғой, е? Жарайт, мен онда кете берейін. Балжан, тоқтай тұрш. Менің тағы бір өтінішім бар еді. Мен үлгермей жатырмын. Қысқасы, бірнеше оқулықтарды негізге алып, жақын күндері оқитын лекцияларыма жоспар құрып бере аласың ба? Қандай оқулықтарды? Мынау оқулықтарды. Міне, мынау. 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 Мұналар. Бәрін аласаш? Ағай, жоспарды өзіңіз құрмау үшін бедіңіз. Мынаны үйге бар шатастырып алып жүрсем тағы. Иә, әдетті өзім құратын Балжан қолын тимей жүр. Ал сен ақылдысың, сен қолынан бәрі келеді деп сенем. Жарайт, сенсеңіз болды. Ағай, ағайымдан үйге дейін алып бара салмайыз ба? Балжан, кешір, мен асығыспын. Студенттердің біреуін айта салшы, сау бол. Най, есалан қайдан жүр? Мені универдің алында аңдып жүртті. Енді қайда тұратын да біліп алды. Енді не істеймі салты? Ең дұрысы ақшаны беріп құтылу. Жоқ екенін білем, иә. Уайымдамаш, бір амалын табармыз. Әзірше үйден шықпа, ок? Иә. Арик! Қайда жүрін ол? Мәәә. Ал, сұлы қыз, кеттік бе? Сен не? Біреудің машинасын ұрлап алғансың ба? Қайдағын айтпаш.
Мен әкем қалада жай жүрмесін деп өз машинасын берді. Отырсаңшы енді, центрге барып келейін. Давай, давай. Сенің ұшағым, отқа толы бір сәтке. Менің ұшағым, суға толым мүмкін бе. Сенің ұшағым, қуанамыз бір сәтке. Кеміз туралы, жазылып қалыр үстелі. Алло. О, теңде шоқ сұлуым. Көңіл үй қалай. Сәлем, Алишер. Оңшы емес. Да, қазір онда мен сен көңіліңді көтерем. Атақты Кутюренің коллекцияларын қазарғана түсіріп өттім. Қаптағы тартын үйін алды бұла. Мүмкін келесі жол келерсің. Мұның қалай, біз келесі өтті. Жарайды онда. Жарты сағаттан кейін шығайын. Жақсы. Күндердің күнінде менде зәулім үй болады. Ауласында керемет тачка тұрады. Иә, армандапсың ақтоқты. Не, сенбейсің бе? Сен үшін бәрін жасай аламын. Дәл қазір нені қалайсың? Көлік алғым келеді. Сатып әбересің бе? Әрине, әперем. Қайдан алу керек? Жолды көрсет. Жүре бер. Ұшағым, отқа толы бір сәтке. Менің ұшағым, суытуым мүмкін бе. Сенде ұшағым, қуанамыз бір сәтке. Кеміз туралы, жазылып қалыр үстіне. Ал, таңда. Мен баяғыда таңдап қойғам. Сәлеметсіздер ме? Сіздерге көмегім керек пе? Иә, сәлеметсіз бе. Маған мына леопардовый көйлектің 48-ші размерін көрсетесіз бе? Жақсы жүріңіз. Саған қиып қойғанда кейін керемет жарасын. Маған дұнайды. Иә, сізге дәл келді. Аласыздар ма? Әрине аламыз. Рахмет. Сегіз мың теңге. Қолмаға төлейсіз ме, әлде картамен бе? Салтуша, түкенің ішін аралай тұр, мен қазір. Кешіріңіз, түсінесіз бе, менде 20 мың теңге ғана болып тұр. Қалған 750 мыңды ертең әкеп берсең бола ма? Залуға телефонымды немесе төл құжатымды қалдырып кетейін. Сіз не маза қылып тұрсыз ба? Жоқ, шын айтам. Өтінем, бір көмегіңіз болсыншы. Жігіттім, адамды күлдірмей барыңызшы жөніңізге. Ақшаңыз болғанда келерсіз. Салпа, тоқташ. Тым болмаса үйге жеткізіп салайыншы. Давай саған салыс алып келейін. Сен осы сыртсаши көріп едің? Жоқ. Так. Онда мен сен келеш ол басқа ресторанға апарамын. Вот сол жерде осы сыртсаны тұр-тұр көп. Оңқай бер. Жақында солардың отанына барамын ғой. Олға жақта? Европада. Жұмыс істеп, саяхаттасам ба деп отырмын. Вау! Парижге де барасың ба? Францияға қалай болады ол. Мен өмір бойы Парижге баруды армандап келем. Жер бетінде одан асқан романтикаға толы қала жоқ шығар. Сенаның жағалауында отырып, Нотр-Дамның суретін салса ғой шіркін. Сол да сөз болып па? Ертіп апарайын ба өзіммен бірге? Иә, әрине. Бірақ алдымен сен фотосессияны жасап, көрме өткізіміз керек. Одан кейін Парижге тартамыз.
сонда мені қашан суретке түсірмексің? Қаласаң қазір. Үйде фотостудия бар. Кеттік пе? Қазір болса, қазір болсын. Қолды ертен жетінді. Шектеп табатын болам. Сосын ұлды кендіп, түм орны мен сатып алам. Әрине сатып аласың. Салта, жалма жеңді. Білесің бе? Бұл мен өмірімдегі ең ғажайыптым болды. Мен үшін де. Енді біз өмір бақи бірге боламыз қой, жан. Бұл не сұрақтағы? Әрине. О, сен таксиін кел. Кешіп қалма. Мен сен универден өзім тауып алам. Жарайды. Папа. Бері қарама, Ильяны ұмытатын бол. Жанынан көрсем өлтірем. Құтылма! Құтылма! Кер қобалшып тұрған шығармыз. Мүмкін ле, мамасына оралған шығар. Қайда? Кеше-кешке ана клубтағы качок жігіт Шерхан, оны подъездің алдында ұстап алған. А? Онда полиция хабарласақ та? Сен алдымен Леяның өзіне хабарласаңшы, полицияға үлгереміз. Абонент уақытша қол жетімсіз. Дыбысты сигналдан. Ол качок Леяны ұрлап әкетсеші. Ал біз мында қол қусырып тұрмыз. Балжан, қара болды төндірмей тұрш. Лия? Я бұл кім? Курьер? Қайдағы курьер тағы? Жарайды, қазашам. Сәлем, сіз бе? Сіз бе, курьер? Иә. Мына бір жерге қол қойсаңыз. Рахмет. Вообще-то, Олғы Зағайдың қалындығы. Техникум директорының секретаршысы. Екеуін лавсторин бүкіл өнер біледі ой. Тек, сен сияқты миғылаға беймәлім. Қарап күнде, асығамын бір көруге барам күнде.
кеткеніңе өкінбей бұл өмірде бірге болу.